қимылдап тұрыңдар, ә? Ал, байпше, сусыңнан көз жіберші. Жігіттер бұйырса, олимпиада чемпионы болған соң қарыздарын қайтарады кейін, ә? Иә. Басқа-басқа жантастан қайтпайды ау, ағай. Шетін бауырсақ, бірдеңе берейін десем, ағайларың болмайды деп отыр. Қайдағы бауырсақ, қазір залға барып жалғастырамыз жаттығуды. Жеңешем негіз дұрыс айтып жатыр. Бір-екі бауырсақ артық болмайды, әлсіреп кеттім. Жантас, сен негіз адасып жүрсің. Сен сол айтыс үйірмеңе барып, әңгімең соғып шайың ішіп отыра бермейсің ба? Не болды, көңілің жоқ қойса ма? Жоқ, бәрі жақсы. Ал, Ахмет. Рахмет. Тез-тез ішіп болсаңдар, залға бара беріңдер, жігіттер, Қайрат. Мен қазір барам, спаррингке дайындаңдар, жарай ма? Не болды? Апамдар хабарласты. Гүлназды таба алмай жатыр екен. Қалай таба алмай жатыр? Кешеден бері жоқ дейді. Уайымдап отыр. Ой, уайымдайтын түгі де жоқ. Жас қыз ғой, құрбыларымен жүрген шығарып жерде. Апамды бір болмайтын жерден шығу шығарып. Құрбыларына хабарласып та білмейді екен. Жүрегім сезіп отыр, бірдеңе болған ғой. Ой, сен де жамандық шақырмыш. Табылады, не болды сонша? Одан да анау жақында болатын той туралы айтсаңшы. Айтқандай, менің болашақ бажам бизнесмен екен ғой. Құдай қаласа, ертең қалаға барған кезде, о, бажеке деп дастархан жайып қарсы алатын болды ғой мен. Ертең тойда ә дегеннен сондай әңгіме айтып жүрмеші. Дұрыс түсінбей қалар. Қанша дегенмен қаланың адамдары ғой. Ой, қазың не болды сонша, білеміз олай айтуға болмайтындығын. Ол нәрсені жеке айтам ғой, бажекең. Егер түсінбей жатса, астынан сық еткізесің. Жарайды, онда мен кеттім. Балжыжан хабарласса, айтасың ғой, енді мен де уайымдаймын ғой. Жан дегенде жалғыз балжың. Біле ма? Жарайды,